бесінші қазан ұлағатты ұстаздардың төл мерекесі. Осынау датада мұғалімдерге сый құрмет көрсетіліп, алғыс хаттар табыс етілуде. Бүгін Аманат партиясының атқарушы хатшысы Дәулет Кәрібектің атынан құрмет білім ордасы ұйымындағы үш ұстаз марапатқа ие болды. Ал партияның облыстық филиалының атқарушы хатшысы Ербол Данағұловтың атынан 30 мұғалім алғыс хатпен марапатталды. Ұстаздар күніне арналған, ұстаздардың төл мерекесіне арналған үлкен шара ұйымдастырылып жатыр. Бұл шарада біздің облыстық деңгейдегі жоғарғы деңгейлі шығармашылық мұғалімдерді марапаттаймыз. Сондай мереке қарсаңында мен ұстаздар қауымын мерекесімен құттықтаймын. Өлу біліктілікті арттыру орталығында мұғалімдердің біліктілігін арттыру мақсатында екі апталық семинар-тренинг жүріп жатыр. Қазір әр пәннен оқытушылар курсқа қатысып біліктіліктерін шыңдау үстінде. Шара барысында өлу біліктілікті арттыру ұйымы кафедрасының аға оқытушысы Болат Бұхарбаев ұстаздарды кәсіби мерекелерімен құттықтап, орталықтағы өтіп жатқан семинардың барысымен таныстырды. Бүгінгі мына бүкіл осы Қазақстан еліміздің ұстаздарын деген кәсіби мейрамымен құттықтаймыз. Сіздерге зор денсаулық, жаңа шығармашылық табыстар тілейміз. Мына Аманат партиясының бірге жұмыс істейміз, бірге осы қазір бізде мұғалімдердің біліктілік арттыру курстары, семинарлары өтіп жатыр, тәжірибе алмасу мектептерге барамыз. Осы партияның атынан, осы өзіміздің ұжымымыздың атынан бәріңізді осы мейраммен құттықтаймыз. Айта кетейік, сайлауалды бағдарлама аясында Аманат партиясы Қазақстанда 77 мектеп салды. Партияның басқаруымен 2027 жылға дейін ел аумағындағы мектептерде 1,5 миллион ыңғайлы оқушы орны құрылатын болады. Ал биыл елімізде екі ауысымда жұмыс жасайтын 165 мектеп пайдалануға берілген болатын. Аида Қадыржанқызы, Влад Тұрғышов, Тәулік.